көтеру үшін 3 діңгек қажет емес. Сол секілді, біздің қазақ тіліміз алтын діңгегіміз, тұғырымыз. Ал оны беріктігін қамтамасыз етіп тұрған уықтар өзге тілдер болып табылады. Ел мен тіл егіз ұғым. Мәңгілік сөзі ата-бабаларымыздан мирас болып келе жатқан мәңгілік өшпейтін асыл қазынамыздың бірі. Kazakhstan is a multinational country with more than 150 nations in it. Today is the language day in our country. Мой Казахстан. Мы дружной семьей живем в Казахстане. Татары, уйгуры и русские с нами. Так пусть же крепнет во веки веков. Дружба народов всех возрастов. Дружба народов не просто слова. Дружба народов навеки жива. Дружба народов – счастливые дети. Голос на ниве и сила в расцвете. Дружба народов – бескрайний простор. Мир и согласие, девичий хор. Звонкая песня чабана молодого. Сад виноград возле дома родного. Ысқақ әкім ана тылы, қымбат маған ана тылым, бал тылым, қымбат маған дана тылым, ар тылым, ақ түтінмен бірге сіңген бойыма. Ана тылым ардақ тұтар алтыным, ана тылым жырлап өткен талайлар, жырлап өткен үбірай мен абайлар. Қасиетті менің ана тілімде, жырлап өтсем алаулаған арай бар. Жырмен арайланса тау қылып, ардақтымды жырлап өтем ән қалап. Kazakistan dünya kendi alanında 80'den fazla ulusal millet var. Bu arada her bir milletin kendi ana dilini kullanmaya, kendi dillerine bağlı kalmak ve kendi bilinçlere koruma hakkı vardır. Анарын марының 사람들이 아니야. 아나는 알고 싶지 사람들의 아나는 너무 망그대요. 그리고 오늘은 카자흐스탄에서 100개 이상의 국적민이 살 수 있습니다. 그리고 카자흐스탄을 너무 좋아합니다. Новый день был выбран не случайно. В этот же день, в 1873 году, родился ученый и просветитель Ахмет Байтурсынов, который занимался казахской лингвистикой и литературоведением. Им были разработаны основы казахского языкознания, научная терминология для грамматики. Арыстан айбаттың, жолбарыста қайраттым, аспандағы байрақтың, қанша жолды зайнаттым, қанша бұлбұл сайраттың, Қазақстанды ардақтым. My motherland is Kazakhstan. Kazakhstan is an international country. So Kazakhstan has been set for three main languages. There is Kazakh, mother language, Russian official language, English foreign language. English is the key for future. Kazakistan kendi alanında 150'den fazla ulus milleti var. Bugün dillerin günü. Dildir merkezi kutlu olsun.